Сәлем достар, сіздермен болған достар, менмін достар. Бүгін достар новый Гренни ойнайтын боламыз. 1.01 деген версия ойнайтын боламыз. Иә, өздеріңіз білетіндей біз Грампа мен Гренни ойнаймыз. Әзірше достар біз столға қоя тұрайық. Бірінші. Иә достар, біз бірінші күнде қосылдық, өздеріңіз білетіндей. Міне достар, мен бүгін достар, мен сіздерге айтып кетейік достар, 1.01 1.01 деген версияда бүгін ұтып көрсетеміз. Бірақ достар, заттардың бәрі өзгерді бұл жерде 1.01 дегенде. Өздеріңіз білетіндей 1.01 деген версияда өзгерді бәрі зат. Короче, біз достар Грампа мен Гренни көрмей-ақ бірден жаққа барып. О, достар, міне сіздерге айтып кетейік, бүгін мен заттардың бәрін білемін. О, енді Грампа алдымызда шығып қалмаса болды. Енді достар алдымызда шығып қалса бітті ғой. Өлтіріп қояды да Грампа мен Гренни. Енді міне мына тұра тұрайық. Грампаның Гренни кеткенше есік жауып қояйық. Енді бірден Гренни енді жауып Гренни келеді. Екеуі келеді, Грампа мен Гренни. Бірінші Гренни келді, екінші қыз Грампа келеді достар. Мен достар, мен уже бұл жақта заттардың бәрін жаттап алғам. Енді достар сип басқа жерде болатын болады, өздеріңіз білетіндей. Сип оңай емес, енді кішкене ана жақта атып жүреміз да. Енді достар сол сип басқа жерде болатын болды. Ол үшін біз мынамен істейміз, осы тұрған бағана затымызбен істейміз. Сондықтан бізде әзірше міне бүгін мына жақта көк бар негізі. Мына жаққа барып мынаны ашып жіберейік. Немізді, темірімізді алайық. Темір мына жақта достар, өздеріңіз білетіндей. Мен бірден осыны аламыз, темірді. Осы керек болады сіздерге. Сосын біз бірден кетеміз да. Енді достар, біз білмеймін, бүгін көп минуттай ұтып кете аламыз ба, тез ұта аламыз ба, білмеймін достар. Енді мынаны істейміз да, бізге бұл есікке керек. Есіктің несін, ағаштарын бұзамыз. Енді жауып алып, мынаны істей салайық. Енді құлата салайық. Енді это неміз тұр, осы керек бізге Гренниді атуға, Грампа мен Гренни. Енді атамыз қазірше. О, Гренни атты тұр екен ғой. Не істеп тұр деген? Атып жіберейік. О, Грампа келді. Енді бізді қазір өлтіріп қояды. Енді секіріп мына қайшымыз тұр, соны лақтыра салайық. Мына неге? Енді достар, міне. О, Грампа кетсін, әбден кетіп алсын. Қайға кетеді екен? О, алыстап кетіп қалды ол. Енді оның артына барып ата салуымызға тура келеді. Бізге мынау керек, достар. Міне, атып жібереміз. Бізге кілті керек, әрине өздеріңіз білетіндей, бірақ кілті керек. Міне, кілті керек бізге. Қазір алып алайық бірден кілтін. Гренни жоқ болып кетті уже. Бұл жаққа атпаймыз ол достар, бірақ ол жақта тұра тұрсын. Бізге тек қана мынаны алып барып осы ана жақтағы затымызды алсақ болды. Бұл да керек, бірақ көтерілмейміз, бірақ ашып қояйық бірден. Қайшымызды істей салайық бірден, өйткені есік бүгін ұтатын боламыз осы видеода. 1.01 деген версиядан ұтса ұтып көрсетеміз. Енді бірден мына жақтағы затымызды алайық. Осы керек болады сіздерге, әрине сіздерге өте керек нәрсе. Сондықтан бізде қазір заттарымыздың бәрін құлатып, енді мынаны құлата саламыз. Иә, осы сип басқа жерде болады. Қазір сіздерге сипке бару үшін біз мына затымызды алып кетуіміз керек. Осымен атып аламыз. Бірден атуымыз керек. Енді бағана сол затымызды алып келіп алайық. Бірден мына жақты істеуіміз керек. Міне ақ, мен өздеріңіз білетіндей 1.01 деген версияда бәрі өзгерген бұл жерде. Күшті достар, өздеріңіз білетін. Мына гитараны да ашып көрсетейік сіздерге. Мынаны қараңыздар. Міне өздеріңіз білетіндей. Енді достар, біз бірден ұтуымыз керек қой, тез ұту үшін. Ол үшін бізге мына жақты не істеуіміз керек біз. Екен мынаны істейміз. Міне мына жақта тұрған нәрсені істейміз. Енді сол жақта су кетіп қалады достар. Енді су жоқ. Қайта достар, су жоқ болып кетті. Міне қазір мынаны атамыз. О, аттық. Достар, Гренни ойланыпты, тез атып алып алайық. Әсі өлтіріп қояды қыз. Олардың көздері жанады сондықтан достар. Өздеріңіз білетіндей, 1-де 0, 1 деген битсада көздері жанады. Міне, Гренни ойланып қойыпты, достар. Қазір Гренниді атып тастайық, осы көздері жанып тұр қазір. Енді қараңыздар, Синдан тұр артымызда. Ол үшін, міне, қараңыздар, Греннидің көзі жанды. Қараңыздар, Синдан тұр, достар, Синданды көрсетейік. Міне, Синдан тұр, достар, Синдан. Сол, білмеймін, достар. Ой, достар, грандпа келіп. Есігімізді жауып алайықшы. Барып затымызды алып келе берейік. Тұра тұрсын осы жерде. Бірден барып сиімізді алып алайық. Осы жақта, достар, сиіміз. Міне, өздеріңіз айтып кетейін, міне. Иә, достар, осы жақта сип болып кетті қазір. Ше, сип, өздеріңіз білетіндей, сип ана жақта болушы еді ғой. Қазір бұл жақта емес. Как грандпа ойланды ма екен, соны атып тастауға тура келеді. Иә, 2 минут болып қойды ғой бәріне. Гренни ойланса, грандпа да ойланады. Енді мына құмырамызды құлатайық бірден. Енді сол жақындап тұрайық та, достар, ол бізге. О, міне, ойланыпты, достар. Енді атып тастаймыз. О, аттық. Енді барып мына бәр затқа кіріп аламыз осындай минутта. Енді мынауымызды істейміз бірден. Иә, достар, өздеріңіз көріп тұрғандай, көп нәрсе өзгерген бұл жерде. Енді нанымызды қоямыз. Сосын барып не темірімізді аламыз. Темір. Сиімізді алайық. Сип те керек бізге. Міне, сип тұр мына жақта. Сиімізді алайық бірден. Енді сиімізді алып барып ана жақта ашайық сиптің кілтін. Сол сиптің кілтін ашқаннан кейін ол жақта, өздеріңіз білетіндей, бұрынғы зат шығады. Міне, мына шығады, өздеріңіз білетіндей, міне. Осыны қазір мына жаққа барып айналдырамыз. Содан кейін мынаны айналдырғаннан кейін біз не істеуіміз керек? Көкке баруымыз керек. Біз негізі көкті ұмытып кеттік. Көгімізге барайық бірден. Көкке барып алып, ол үшін біз бірінші көкке бармай тұра тұрайық. Сондықтан біз қазір мына жаққа барайық, достар. Міне, мына жаққа мынаны аламыз. Бізге керекті зат. Енді мынауымызды не істейміз десеңіздер, мынаны істей саламыз да, енді бар көгімізді алып келейік. Содан кейін ұтып кетуіміз мүмкін. Иә, ұтып кетеміз. Өйткені бәрін істеп қойдық біз. Енді мына көгіміз мына жақта. Достар, өздеріңіз білетіндей, міне, бұрынғы затымыз осы жақта, басқа тек қана сиіп басқа жерде тұрып қалған, достар, өздеріңіз білетіндей. Гренни мына жақта ойланады, сондықтан тездетіп осы жақтан байнадан ақ түсіп кетейік. Енді, достар, міне, бірден барып мынаны сип неге ананы ашамыз да. Гренни мен грандпа ойланды ма екен, білмейміз, достар. Енді ұтып кетейік. Иә, достар, бүгін ұтып кеттік. Лайк басып, комментарий жазыңыздар. Сіздермен болған, достар, менмін, достар. Бүгін, достар, ұтып кеттік. Міне, бүгін біз 7:47-де ұтып кеттік. Иә, достар, сіздерге осы видео ұнап жатса, лайк басып, комментарий жазыңыздар. Сіздермен болған менмін, достар. Лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар, достар.